дауыстап айтамыз сөзімізді. Біз жаңа дискрипторда айттық қой, топта бал қойылады деп. Ішінде бір оқушы сол топта кім жұмыс жасады, кімге бал қойылады, соны қарап отырады. Бүгін біз әдеби шығарма сюжетінің құрамдас бөлшектерін талдау, көркем шығармадағы кейіпкерлердің кейіпкерін жасау мәселелерін анықтау. Осы мақсатқа жетуіміз керек. Енді екіншіден сіздерге таныстырайын деп отырған нәрсе балалар баға өздеріңіз сайлаңдар, тез-тез шыққандарыңыз. Серіктің әкесі үйден шығар кезде Серік пен Жамалға не деді? Ол жақта көп іс-әрекет істеледі, етістікпен, соңғысы сөйлем және синоним. Жұмыс жасай. Қолымызға қалысқан туған жер жанындағы қарулас достарымызбен бірге майданда соғыстық. Біз қайтатынымызға сенімдедік, бірақ көпшілігімізге өленді. Біз майданда тек дұшпанмен ғана емес, аштықпен, суықпен, қорқынышпен